Зертханалық жұмыстың тақырыбы өсімдік майының құрамы мен қасиеттері. Біздің зертханада қолданылатын құрал-жабдықтар мен реактивтер бізде біріншіден бұл сұйық май. Бұл сұйық май Қазақстанда Өскемен қаласында май фабрикасында өндірілген. Бұл сұйық майды біз зертханада қолданамыз. Екінші, бізде калий перманганаты ерітіндісі, үшінші натрий гидроксиді ерітіндісі. Және осы заттар зертханада қолданамыз. Зертханалық жұмысымыздың мақсаты өсімдік майының химиялық және физикалық қасиеттерін зерттеу, май қышқылдарының қаныққан және қанықпаған түрлерін анықтау, май құрамындағы қоспаларды айқындау. Өсімдік майы құрамы мен қасиеттерін екі тәжірибе арқылы көрсетеміз. Бірінші тәжірибеде қанықпаған май қышқылдарын анықтаймыз. Алдымен өлшеуіш пробирканы аламыз, 5 мл сұйық май құйып аламыз. Екінші өлшеуіш пробиркаға бірнеше тамшы калий перманганатын құямыз. Үстінен бірнеше тамшы калий перманганатын ерітіндісін құямыз. Құйып алған ерітінділерді араластырамыз. Реакция нәтижесінде май қышқылы калий перманганатын ерітіндісін түсіздендіреді. Екінші тәжірибеде сабындау реакциясын көрсетеміз. Біріншіден өлшеуіш пробиркаға 1 мл натрий гидроксидінің ерітіндісін құямыз. Ал екінші өлшеуіш пробиркаға 1 мл сұйық майды құямыз. Өлшенген сұйық майды таза пробиркаға құямыз. Өлшенген натрий гидроксид ерітіндісін соған араластырамыз. Дайын болған ерітіндіні спирт шамында қыздырамыз. Реакция нәтижесінде сабын тәрізді тұнба түзілді. Сол себептен бізде май құрамында глицерин мен май қышқылдары бар екенін дәлелдей аламыз.